әлем қатаң оқшаулану тәртібінен шыға бастағанмен мәдени демалыс орындары әзірге көпшілік үшін жабық. Театрлар, көрме орталықтары, арт-алаңдар әлі де карантин талаптарына сай жұмыс істеуге мәжбүр. Десе де мұндай тәртіп өнер иелерінің халықпен виртуалды түрде байланысуына кедергі келтірген жоқ. Онлайн форматта көрерменнің көңілін сергіткен шығармашылық ұжымдардың тағы бірі Қазақстанның алғашқы тәуелсіз театры «Артишок» ұжымы. Жили мы, работая. Біз карантинде де жұмысымызды тоқтатқан жоқпыз. Нақтырақ айтқанда, біз сериалдың түсірілім жұмыстарымен айналыстық. Сол аралықта төтенше жағдайдың аяқталғанын да байқамай қалдық. Десе де карантиннің жалғасып жатқанын білеміз. Қазір дайындықтар басталды. Театрда ақырындап студенттердің дайындықтары өткізіліп жатыр. Екі спектакльді сахналау жоспарланған. Я люблю его. Люблю. Люблю еще больше, чем раньше. Галина Пинова – театрдың бас режиссеры. Әрі осы ұжымның негізін қалағандардың бірі. Қазіргі уақытта режиссерлік курстың студенттері өздеріне жүктелген тапсырмаларын орындауға кірісіп те кетті. Жарты жыл бұрын құрылған курстың қатысушылары соңғы екі ай бойына өзара онлайн форматта тілдесті. Ал бүгін олар театр қабырғасында қайта қауышты. Студенттер режиссердің назарына Чеховтың «Чайки» шығармасының этюдін ұсынды. Театрдың жас таланттары жаңа форматтарды ізденуге құштар. Сценография мен түрлі тәжірибелер жасауға бейім. Десе де классикадан да аттап кете алмайды. Галина мұнда жастардың жұмысына көрермен әрі ұстаз ретінде баға береді. Вначале это как будто ты... Алғашқыда судан шыққандай әсерге бөленесің. Сан түрлі эмоциялар бойыңды билейді. Тіпті оны сөзбен жеткізуде мүмкін емес. Нәтижесі қандай болатындығын уайымдайсың. Ал судан кейін Галина ойын айта бастаған кезде қандай да бір жүйе қалыптаса бастайды. Жаңаға түсініксіз сезімдер өз ретіне келеді. Оқшаулану кезінде артистер сахналық қимыл қозғалыстарын үй жағдайында орындап, дайындықтарын шегеледі. Алайда өкінішке қарай оның қолайсыз тұстары баршылық. Ендігі кезекте артистер сахна төріне қайта оралып туындыға жан бітірді. Жалпы театр өнері тасты жарып шыққан қына іспеттес. Қоғамның түрлі сынағы оған ешқашанда тосқауыл болған емес. Наурыз айының ортасына жоспарланған Ертөстік камералық операсының кейінге шегерілуі «Артишок» театры үшін қиын кезеңдердің біріне айналды. Ұзақ уақытқа созылған тыңғылықты дайындық, сатылған билеттер, артистердің асыға күткен датасы. Өкінішке қарай спектакль қойылмады. Мы же просто хотели сыграть при полном зале. Біз Ертөстік спектаклін көрерменге толы залдың сахнасында көрсеткіміз келді. Туындыны өз репертуарымызға қостық. Біз соңғы сәтке дейін барлығы аяғасынан осылай өзгере кететініне сенген жоқпыз. Күніне 7-8 сағаттан жұмыс істеп, нәтижесі осылай болатынын естіген кезімізде көңіл күйіміздің түскені рас. Залда көрерменнің болмайтынын түсінгеннен кейін тікелей эфирге шығуды жоспарладық. Таковы обстоятельства. И мы прям сели и приняли решение прямая трансляция. Мұндай шешімге келу оңай болмағанмен артистер тез арада жаңа форматқа бейімделіп үлгерді. Тіпті «Артишок» театрдың интернет жұмысын жандандыра түсірді десек артық айтқандық емес. Оның үстіне бұл тәсіл өзге де театрлар мен музыкалық ұжымдарға үлгі болды. Ал Ертөстік туындысы бүгінде театрдың репертуарындағы ең күрделі әрі ерекше спектакльдердің бірі. Бірінші сағаттың өзінде ақ қойылым бірнеше мың қаралым жинады. Ұжымның тағы бір ерекше дүниесі «Арс Лонга» атты театрландырылған веб-хикаясы. Осыдан 12 жыл бұрын драматург Михаил Дурненков жасаған «Арс Лонга» біраз уақытқа дейін белгілі себептерге байланысты театр сахналарында қойылған жоқ. Дегенмен әр нәрсенің өз уақыты болады демекші, бүгінде бұл өнер көпшілік назарына осылайша ұсынылды. «Арс Лонга» пьесасын бұрыннан білеміз. Ол, қателеспесем, 2008 жылы жазылған. Мұның бір қызық тұсы, бұл пьеса интернет сериал түсіруге бел болған театр артистері жайында. Барлық театр артистері өздерінің жинаған тәжірибелерін пайдалану арқылы интернет әлемінде ерекше дүние шығаруды көздейді. Бір қарағанда күлкілі болып көрінуде мүмкін. Себебі пьеса артистер жайында жазылған. Біз бұл спектакльдің дайындығын талай рет қайталадық. Бүгінде солай жасадық. Шатаспасам, 3 рет дайындалдық. Материалы. Вот сегодня опять считала 3 раза точно.
Аталған идея зум форматында жүзеге асты. Театр тіпті интернетке де театр болып қала бермек. Бұл осы хикаяның басы ерекшеліктерінің бірі. Яғни сериалдың түсірілген бөлімі еш монтаждалмайды. Бір дубль екінші мәрте қайталанбайды. Көзі қырағы көрермен интернет желісі арқылы театр өнерін тамашалауға мүмкіндігі бар. Мы всегда так об этом мечтали, очень сильно, но понятно, что у всех очень сильно. Біз мұндайды бұрыннан армандадық. Барлығының жұмыс кестесі тығыз болғандықтан, оны жүзеге асыру оңайға соқпады. Дегенмен біз діттеген мақсатымызға жеттік. Бұл негізі қиялымыздағы идея болатын. Дегенмен карантин жағдайы осы бір ойды іске асыруға себеп болды. Мен өте қуаныштымын. Можем это сделать, и это безумно круто, я ужасно этому рада. Арслонга екі театрдың бірлесіп жасаған халықаралық жобасы. Дәлірек айтқанда бұл Артишок ұжымы өзінің ташкенттік досы саналатын Ильхом театрмен бірге ойластырған дүниесі. Ну то, что мы сейчас здесь сделаем, это безумство. Это хорошее безумство, это хорошее сумасшествие. Біздің жасап жатқан жұмысымыз әдетте миға қонымсыз идея болып көрінуі мүмкін. Десе де бұл керемет хикая. Қазір барлығымыз пандемиядағы оқшауланудан кейін әлі де толықтай өз-өзімізге келмеген сияқтымыз. Ал бұл жоба біздің қазақстандық әріптестерімізбен қайта бірлесіп жұмыс істеуімізге мүмкіндік береді. Нашими казахскими партнерами и коллегами. Это, конечно, замечательно. Әр апта сайын екі елдің актерлері жүздерін әрлеп, мониторларын қосып, тікелей эфирде өнерлерін көрсетеді. Сериал бас аяғы 9 бөлімнен тұрады. Олардың жартысын бүгінде театрдың YouTube-тегі арнасынан тамашалауға болады. Аталған хикаяда Артишок театрының барлық жетекші артистері өнер көрсетеді. Жалпы онлайн кеңістік Артишоктың барлық үздік қойылымдарын көріп шығуға мүмкіндік берді. Шығармашылық ұжымның театрдан көре алмаған спектакльдерін ендігі кезекте интернет желісінен тамашалауыңызға әбден болады. Мәселен, Санкт-Петербордың Акс театрымен бірлесіп жасалған Байқоңыр қойылымының ауқымы үлкен болғандықтан, оны қарапайым сахнада қою мүмкін. Туындыны елордалық тұрғындар 2017 жылы қала күнінде тамашалады. Өкінішке қарай ол уақытта бұл дүние интернет желісіне жүктелген жоқ. Ал дәл бүгінгі күні театрландырылған көңілді әндерді, ұмытылмас қойылымдарды YouTube әлемінен де көруге болады. Олардың арасында театрдың былтырғы маусымының жарқын туындысына айналған «Дон Кихот» шығармасы да бар. Театр көрерменін сағынғаны сөзсіз, десе де мұндағы жұмыс тоқтаған жоқ. Бас суретші Антон Балкунов та күнделікті осында. Тут вот небольшая столярка, очень маленькая, с минимальным набором инструментов. Ну, можно вот как бы... Мұнда кішігірім ағаш шеберханасы бар, қажетті құралдармен жабдықталған. Әдетте мемлекеттік үлкен театрларда жеке цех және арнайы мамандар жұмыс істейді. Әзірге біздің ондай мүмкіндігіміз жоқ. Сондықтан да барлық жұмыстарды өзіміз атқарамыз. Цеха. У нас цехов нет, у нас цеха мы сами. И вот мы как бы в основном все делаем сами, своими руками. Театрдың өзге де қызметкерлері сынды Антон да студенттермен жұмыс жасайды. Курстағы оқытушылардың сабақ беру әдісі өзгелерге ұқсамайды. Мәселен, бүгін кейбір студенттерге шикі жұмыртқалар лақтырылды. Мұндай көрінісі сырттан бақылаған біз, заманауи театрлардың тым идеялары бәлкім осындай әрекеттерден туындайды деген ойда қалдық. Мүмкін бұл жай ғана қиялда шығар, десе де өнердің шегі жоқ екенін ескерген жөн. Талантты адамдар кез келген жерден жарқ ете шығады. Жалпы шығармашылық тұлға қашанда қиял жетегінде жүріп, нәтижесінде өз жұмысын көпшілік назарына ұсынады. Театр залы көрермен қатарымен қашан толығатыны әзірге беймәлім. Интернеттегі тікелей эфирде өткізілетін концерттер жалғасын таба ма? Әзірге бұл да белгісіз. Дегенмен мұндай жаңашылдықтар театр өнерін тек жандандыра түсірмесе, еш өшірмейтін хақ.